Армысыз көрермен, эфирде Хабар 24 арнасының кезекті жаңалықтары жариясы мен Алия Синабдин. Ұлытау облысында жоғалған екі қойшы табылмай жатыр. Бірі 59, екіншісі 45 жаста. Олардың бірі кіші киік, екіншісі тоба қыстағынан мал іздеп шығып қайтып оралмаған. Іздестіру шаралары 8 күннен бері үздіксіз жүріп жатыр, бірақ нәтиже жоқ. Жоғалғандарды іздеуге төтенше жағдайлар министрлігінің авиациясы жұмылдырылды. Қазавиаспас акционерлік қоғамының тікұшағын пайдалана отырып, аэровизуальды түрде екі азамат, Ұлытау ауданында жоғалып кеткен азаматтар іздестірілді. Қазіргі таңда іздестіру жұмыстары жалғасуда. Өскемен мен Ресей арасындағы күре жолдың басым бөлігі ашылды. Бірақ Шеманайха қаласынан Ресей шекарасына дейін жабық. Өңірде ақтүтек боран мен аяз әлі де дес бермей тұр. Жалпы елде 1 қаңтардан бері республикалық маңызы бар жолдардың көбі жабылды. Кейінгі 9 күнде күре жолдардағы қозғалысқа 195 рет шектеу қойылған. Қар құрсауында қалып қойған 2600-ден астам автокөлік шығарылды. Дегенмен қыстың әлегі бұл ғана емес екен. Алдағы 3 күнде кей өңірде 43 градус дейін аяз болуы мүмкін. Суық арктикалық ауамен толтырылған солтүстік антициклоны Қазақстан аумағы арқылы оңтүстік өңірлерге қарай жылжуын жалғастыруда. Осымен байланысты қатты аяз еліміздің көп бөлігінде сақталады. Оңтүстік пен оңтүстік шығыстың таулы аймақтарында қатты қар жауады деп күтілуде. Сонымен қатар ауа температурасы еліміздің батысында түнде 27-35, күндіз 15-25 аяз, және республикамыздың орталығында негізгі фон түнде 35-40, өңірдің оңтүстігінде 25-30 аяз. Елде кейінгі күндері күн 40 құбылды. Жылымық тұрып, артынша боран соқты. Аяқ астынан аяз күшейді. Осы себепті бірнеше өңірде жол жабылды. Ал Павлодар облысында қатты желден мектеп спорт залының шатыры ұшып кеткен. Ұлытау облысында боранда автобус қарға батып қалды. Жезқазғаннан Ұлытау ауданына бет алған жолаушылар көлігінде 23 адам болған, оның 5-еуі бала. Автобусты қар құрсауынан құтқарушылар алып шықты. Ал Ақтөбе облысында жүк көлігінің жүргізушісі бір тәулік бойы жапан далада тоқтап тұрған. Ол өзінің жанайқайын әлеуметтік желі арқылы жеткізді. Белгілі болғандай, жүк көлігі Еуропадан Алматыға бағыт алған. Алайда Хромтау қаласына 3 шақырым қалған кезде қырға шыға алмапты. Кейін Қазавтожол кәсіпорны жұмысшыларының жолға құм сеуіп, сүйреуінен кейін жүргізуші жолға шықты. Кеше түнде біздер сол жолда патруль жасап жүрдік, осы кісіге тоқтадық, көмек ұсындық эвакуацияға. Эвакуациядан бас тартты. Қазіргі таңда бұл машина шығарылды, жол жалғастырып кеттік. Солтүстік Қазақстан облысында ақтүтек боран саршұнақ аязға ұласты. Бүгін таңертең сынап бағанасы -30 градусқа дейін төмендеп кетті. Қазір 9 ауданда қар тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Төтенше жағдайлар қызметкерлері тұрғындарға алыс сапарға шықпауға кеңес береді. Синоптиктердің болжамы бойынша ертең де аяз. Больше 50 пунктов обогрева по области. Өңірде 50-ден аса жылыту орны ұйымдастырылды. Олар мектеп, мәдениет үйі мен жол бойындағы дәмханалар. Күннің күрт суығына байланысты төтенше жағдайлар департаментінің жеке құрамы күшейтілген жұмыс тәртібіне көшті. Павлодар облысында да соңғы күндері ауа райы құбылмалы болып тұр. Күн күрт жылынып, артынан қатты жел тұрды. Соның салдарынан Железин ауданындағы жалпы орта білім беру мектебінде көлемі 240 шаршы метр болатын спорт залдың шатыры ұшып кетті. Зардап шеккендер жоқ. Синоптиктердің мәліметіне сүйенсек, желдің жылдамдығы секундына 17 метрден асқан. Жолдарды тазартуға 47 арнайы техника жұмылдырылған. Меншікті тілшілердің көмегімен Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Хабар 24. Мәскеуде дом бұғып тұр. Қызыл алаңдағы сырғанақтар жабылып қалды. Әлемнің бір бұрышында терезеге аяз өрнек салса, бір шетінде су тасып жатыр. Дауыл тұрып, дүниенің астан кестеңі шығып жатқан аймақтар да бар. Мәскеуде қыс қаһарына мінді. Қалада аяз күшейіп, ауа температурасы -26 градусқа түсті. Соның салдарынан жұрт тоңып, бүрсең қағып жүр. Үскірік аязға байланысты қызыл алаңдағы мұз айдындары да жабылып қалған. Ауа райының қолайсыздығынан Ресей астанасында қауіптің қызғылт деңгейі жарияланған. Синоптиктер аймақтағы саршұнақ аяздың беті бейсенбіге қарай қайтады деп болжап отыр.
Ақштың Калифорния штаты табиғат апатынан көз ашар емес. Аймаққа тағы да дауыл соқты. Салдарынан бір адам опат болды. 460 мың адам жарықсыз қалды. Бұл аздай жергілікті билік өкілдері қазір су тасқыны туралы ескертулер жасап жатыр. Жаңа жыл қарсаңында басталған табиғат апатынан Калифорнияда 6 адам көз жұмды. Оның біреуі бала. Ал Австралияда су тасқын әлек салды. Жолдарды су шайып, кейбір елді мекен тұрғындары қауіпсіз жерге жете алмай қалған. Қазір оларды құтқарушылар эвакуациялап жатыр. Билік өкілдерінің айтуынша, бұл соңғы 100 жылда тіркелген ең ірі су тасқыны. Одан келген шығын әзірге белгісіз. Белгілісі, апаттан зардап шеккен халыққа барынша көмек көрсетілмек. Әр үйге 7000 доллардан беріледі. Жорда апат аймағына барған ел премьер-министрі осындай мәлімдеме жасады. We've seen massive infrastructure damage. We've seen people. Мұндай апат бір ғасырда бірақ рет болады. Шығын көлемі ауқымды болары сөзсіз. Дегенмен ел үкіметі азаматтарға барынша қолдау көрсетуге әбден дайын. Үндістан астанасы Нью-Делиде күн күрт суытып қаланы қалың тұман басты. Осыған байланысты мектептер бір аптаға жабылды. Көру мүмкіндігі төмендік беткендіктен әуе қатынасы мен теміржол қозғалысы да тұралап қалды. Қалың тұманнан автокөлік жүргізушілері де айтарлықтай зардап шегіп жатыр. Жалпы синоптиктердің айтуынша аймақтағы қолайсыз ауа райы әлі де сақталады. Сондықтан тұрғындарды сақ болуға шақыруда. Пакистанда алапат тасқыннан кейін қалыпқа келтіру үшін қыруар қаражат керек. Бұл туралы Швейцарияда өткен демеушілер конференциясында Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы мәлімдеді. Антонио Гутерриштің айтуынша, Пакистанға инвестиция салу керек және елдегі инфрақұрылымды қалыпқа келтіруге ұзақ және қысқа мерзімді көмекке 16 миллиард доллар қажет. Былтыр жазда басталған тасқын салдарынан елдің көптеген өңірін су басып, миллиондаған адам баспанасыз қалған. Соңғы деректер бойынша Франция Пакистанға 260 миллион евро бөлуді жоспарлап отыр. Мемлекет басшысы Астана халықаралық қаржы орталығының басқарушысы Ринат Бектұровты қабылдады. Кездесуде орталықтың алдағы уақыттағы қаржы, капитал нарықтары мен қызметтерін дамытуға қатысты жоспары баяндалды. Сондай Қасым Жомарт Тоқаев жаңа басшыға бірқатар тапсырма берді. Дәлірек айтсақ, шетелден инвестиция тартуға, жан-жақты атсалысуды, жаңа қаржы құралдарын дамытуды және ел экономикасының орнықты дамуына ықпал ету міндетін жүктеді. Қазақстан биыл Өзбекстанға тауар экспортын 500 миллион долларға арттырады. Одан бөлек елде өндірілген біраз өнім осы көршіміз арқылы Оңтүстік Азияға жетеді. Одақтас елдер әлемдегі азық-түлік жетіспеушілігі мен инфляцияға да бірлесіп төтеп беруге ниетті. Ол үшін ішкі нарықты дайын өнімдермен дер кезінде қамтып отырмақ. Ташкенттегі тілшіміз Рауан Мыңбаевты тыңдайық. Қасым Жомарт Тоқаевтың 1990 айында Өзбекстанға жасаған сапары екі ел үшінде тарихи мәнге ие болды. Қазақ пен өзбек сол сәттен бастап одақта сатанды. Мұны тараптар іс жүзінде дәлелдеуге кірісті. Әсіресе сауда саласында сенімді серіктестік орнап жатыр. Былтыр арадағы тауар айналымы 5 миллиард долларға жетсе, көрсеткіш көп ұзамай одақтастық байланыс арқылы екі еселенеді деген болжам бар. Қазақстан өткен жылы Өзбекстанға 2,5 миллион тонна бидай және 375 мың тонна ұн жеткізді. Ішкі сұраныстың басым бөлігі еліміздің астық өнімдерімен өтелді. Оған қоса картоп, арпа, май, жүгері және ірі қара еті де бар. Жыл қорытындысы бойынша сырттан жеткізілетін азық-түліктің 36-6% қазақстандық екені айрықша атап өтілді. Ал өзбек кәсіпкерлері елімізге автомобиль және тоқыма бұйымдарын көптеп жөнелте бастады. Один из таких основных вот глобальных задач. Елдеріміз арасындағы сауда-саттық пен қызмет көлемін 10 миллиард долларға жеткізу жөндегі меже бар. Халықаралық өнеркәсіп кооперациясы сол істі жеделдетуге сеп. Әлемдегі геосаяси жағдайда осыған үндеп отыр. Енді екі ел бірлесіп дайын өнімдерді шығаруға тиіс. Екі жақты келісімдер арқылы тұрақты жұмыс орындары ашылады. Биыл Қазақстан осы елге бір ғана азық-түлік экспортын 500 миллион долларға көбейте алады. Шикізаттық өнімдерге сұраныс бұрыннан бар. Оның да үлесі артады. Сегодня наши экспортные потоки, которые уходили. Қазақстан мен Өзбекстанда энергетикалық қауіпсіздікке баса мән беру керектігі аңғарылды. Бұл салада тәуекелдер көп. Оны барынша ескеріп, бірлескен іс-әрекеттерге кірісуіміз керек. Қазақстан осы елге 5-6 миллион тонна көмір экспорттауға қамданып жатыр. Бұл бір. Екіншіден, Еуропаға жөнелтіліп келген кей экспорттық өнімдер Өзбекстанға ауысады. Еліміздің үкіметі бұл жаққа қосымша 500 миллион доллардың тауар тізбегін ұсынды.
Орталық Азия үшін ең өзекті су және электр қуаты тапшылығында тараптар бірлесіп шешпек. Қазақстан мен Өзбекстан Қырғызстандағы жаңа ГЭС салу ісіне осы мақсатта атсалысуды көздейді. Қуаттылығы 2 гигаватт болатын нысан аймақтағы 3 мемлекетте тіршілік нәрі және жарыққа деген тәуелділіктен арылды. Жобаның жол картасына энергетика министрлері қол қойды. Одақтастық байланыс осылайша бұл салаға да оң ықпал етпек. Рауан Мыңбаев, хабар 24, Ташкенттен. Қазақстандықтар үшін қажылық сапардың шығын азаяды. Бас мүфти Наурызбай қажы Тағанұлы Сауд Арабиясы корольдігінің қажылық және ұмыра министрі Тауфик Ар-Рабиямен кездесуде осы мәселен көтерді. Бас мүфти отандастарымыз үшін әуе қатынасы мен қонақ үй бағасын қол жетімді етуді сұрады. Сондай ақ қажылық кезінде көрсетілетін қызмет сапасын арттыру, төлем жасау жүйесін оңайлату, қауіпсіздікті қамтамасыз ету мәселелеріне назар аударды. Биыл елден 4000 адам қажылық парызын өтеуге аттанады. Бас мүфтидің айтуынша, әлем елдерінде жылдан жылға белең алған қымбатшылық қажылық сапардың да шығынын арттырған. Қазақстаннан келетін қажыларға барынша жағдайын жақсартуға өз тарапымыздан ұсынысымызды білдірдік. Министрімізге шамасы келгенше осы мәселеге қолдау білдіретіндігіне сөз берді. Алла қаласа, иншалла биыл барынша біз өзіміздің елімізден келетін қажыларымыз үшін жағдайды дұрыс болуына иншалла қызмет етуге тырысамыз. Алла тағала ниетімізді қабыл етсін. Алла биылғы қажылық маусымын сәтті, берекелі, қайырлы өтуін Алла нәсіп етсін. Қызылорда облысында 2020-2021 жылдары 8 мектептің директоры мен есепшілері ірі мөлшерде мемлекет қаржысын жымқырған. Жауапты тұлғалар мектепте мүлдем жұмыс істемейтін адамдарға еңбекақы аударыпты. Қызылорда қаласындағы нөмірі 112 мектептің күзетшісіне бір айда 6 миллион теңге үстемақы төленген. Қазір тергеу жүріп жатыр. Тек бір ғана 21-ші мектеп, орта мектеп бойынша ұрланған қаражат көлемі 17,2 миллион теңге құрайды. Аталған құқық бұзушылықтар жауапты тұлғалар мен еңбекақы қоры қаражаттарын төлеу барысында тиісті ақпаратты жүйелердің кемшіліктерін пайдалана отырып жасалған деген негіздер бар. Бүгін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бұрынғы орынбасары Мақсат Қожабаев ұсталды. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің хабарлауынша ол жемқорлықпен айналысты деген күдік бар. Қазір жедел тергеу шаралары жалғасуда. Өзге ақпарат тергеу мүддесіне байланысты жарияланбайды. Естеріңізге сала кетейік, Мақсат Қожабаев 2021 жылғы шілдеден 2022 жылғы сәуірге дейін сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының орынбасары қызметін атқарған. Қостанай облысында 10 адамнан тұратын қылмыстық топ ұсталды. Күдіктілер өңірде ұзақ уақыттан бері адамдарды бопсалаумен айналысып келген. Полицияның мәліметі бойынша олардың өзге де қылмыстарға қатысы бар. Әзірге белгілісі жергілікті тұрғындарға қатысты 12 қылмыс жасаған анықталды. Олардың біразы кәсіпкерлер. Жалпы шығын 10 миллион теңгеден асады. Қазіргі уақытта тергеу жүріп жатыр. Сырдария тасуы мүмкін бе? Тасығанда да 34 мың тұрғын қоныстанған 22 елді мекенді су шайып кетуі әбден мүмкін. Өйткені осы өзен құятын Шардара су қоймасы кемеріне келмесе де жартылай толған. Қазір тәулігіне орташа есеппен 42 миллион текше метр су жиналады. Бұл көктемде тасқын тудыратыны айтпаса да белгілі. Мамандар осыған үкімет тезірек назарын аударуы қажет деп алаңдайды. Облыс әкімі тиісті сараптау жүргізіп, қауіптің алдын алуды тапсырды. Мамандар экология, геология және табиғи ресурстар министрлігіне наурыз айына дейін Шардара су қоймасының толуын 70%-дан асырмау және Көксарай су қоймасына су толтырмау бойынша ұсыныс хат жолдаған. Әрі қауіпсіздікті қамтамасыз ету мен апаттық жағдайдың алдын алу үшін үкімет деңгейінде штаб құру керектігін айтады. Бастысы Шардара су қоймасының жанынан апатты су қашыртқысын салу керек деген бастама көтеріп отыр. Шардара былтырғы жыл осы уақытта почти 2 миллиард 200 болған. Почти былтырғы осы күнмен салыстырғанда 100% артық болып отыр. Сондықтан қазір менімше сол Қызылорда облысына қарай біртіндеп су деңгейін тастауды көтеру керек сияқты. Арқалықта бірнеше әлеуметтік нысан күрделі жөндеуді қажет етеді.
әсіресе жергілікті мәдениет үйі мен спорт кешенінің жағдайы мүшкіл. Осы екі ғимаратты қалпына келтіруге шамамен 1,5 миллиард теңге қаржы қажет. Былтыр оның жобалық сметалық құжаттары дайындалып, мемлекеттік сараптамаға жіберілген. Мынау Арқалық қаласының мәдениет үйі ресми атауы солай болғанымен атқорадан айырмашылығы жоқ. 1973 жылы салынған ғимараттың қазіргі үйі шынымен аяңшты. Арқалық қаласының мәдениет үйі 10 жылдан астам қаңырап, бос тұр, 7000-нан астам шаршы метрді алып жатқан үлкен ғимарат азып тозған. Мына кірпіштері түсіп, қабырғалары құлап жатыр. Жергілікті өнерпаздар жеке мәдениет үйі болмағандықтан басқа орындарды сағалауға мәжбүр. Скинаузумс, бүкіл шараларды театрда өткіземіз, олардың өзінің план работасы бар ғой. Сосын 300 орындық болса, адамдар сыймайды, болмайды. Бізге бір өзіміздің жеке мәдениет үйі керек. Мәдениет үйін қалпына келтіру үшін 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржы қажет. Қазір оның жобасы мемлекеттік сараптама қарауына жіберілген. Мінекі қазір 5 градус көрсетіп тұр. Осындай салқын аяз күндері желмен болған кезде даже 3-4 градусқа түсіп кетеді. Бізде бірінші сменаның балалары сағат 8:30-9:00 келеді дайындыққа, 10 жастағы балалар. Сондықтан дайындалу үшін оларға біз енді футболка емес, спортивка кигіземіз, қалың шапочка киеді, өйткені температурный режим дайындалуға келмейді ол. Бұл 15 жыл бұрын салынған спорт кешені, 6 спорт түрінен 700-ден астам бала осында жаттығады. Алайда қыс мезгілінде үзілістер жиі болады, өйткені суық күндері спорт кешенінің іші азынап кетеді. Система отопления ауыстыру керек. Біріншіден, сосын жан жағын, стыктарын бәрін бүтеу керек қайтадан. Сосын темір терезелердің бәрін, резинкілері бәрі отырып қалған, оны қайтып бұзып, қайтып салып, қайтып фурнитуру ауыстыру керек. Ғимараттың есік терезесін қымтап, жылу жүйесін ауыстыруға шамамен 63 миллион теңге керек. Биыл бұл мәселе оң шешілетін түрі бар. Одан бөлек бірнеше жабық спорт кешенін салу жоспарланып отыр. Арқалық қаласының кешенді даму бағдарламасы бойынша 25 жылға дейін бізде жоспарымыз бар. Родина Трегауылына, яғни Шумы халқы бар, сол жерге бір спорт кешенін салу, Ашутасты ауылына дәл сондай форматта спорт кешенін салу және де қалаға осы мінекі үш кешен сұрап отыр. Ал мәдениет үйі қалпына келтірілсе, онда да бірнеше спорт секциясын ашу көзделіп отыр. Одан бөлек мұнда 40 шақты шығармашылық үйірме жұмыс істейтін болады. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Алматы облысында қаңғыбас ит қаптап кетті. Бір ғана Қарасай ауданында былтыр 700-ге тарта адам жапа шеккен. Көше кезген төрт аяқтылардан зәрезап болған тұрғындар балаларын мектепке өздері апарып алып келеді. Ал жергілікті әкімдікке арызданғанмен нәтиже жоқ. Абай ауылының тұрғыны Бекболат Қысанбайдың ұлы 8 жасар Асланды бір апта бұрын ит қапқан. Демалыс күні күндізгі уақытта дүкенге бара жатқан баланы 4 ит бас салып, біреуі тісін батырып үлгеріпті. Қолындағы дауыс шыққан жеткіншекті көршілері құтқарып алыпты. Ауруханаға жеткізіп, бірден құтырмаға қарсы ине салдырыпты. Мен қазір жұмыстан келіп, ұйықтап жатқанмын әбеттің кезінде. Бұл сол магазинге барамын деп кеткен, ойнап жүріп. Сол өзі тістеп алып келген. Содан кейін мен үйге айтып біреу көтеріп алып келді, қарасы көрші кісі, үлкен аға, сол көтеріп әкелді. Мына балаң иттерді ала батыр еді, бұл қайда шығып алған, үйіне қонақтар келіп, есіктің алдына дауыс шыққасын жүгіріп шыққан. Ауыл тұрғындарының айтуынша, мұндай жағдай соңғы бір айда бірнеше рет болған. Жұрт амалсыздан балаларды 200 метр жердегі мектепке өздері апарып алып қайтатын болыпты. Ветеринарлық қызметтің мәліметінше, Қарасай ауданында өткен бір жылда 800-ге жуық адам үй жануарларынан зардап шеккен, соның ішінде 700-ге жуығын ит тістепті. Ветеринарлық қызмет қаңғыбастармен күрес жұмыстарын тұрақты жүргізгенімен әртүрлі кедергілер қол байлау болып тұр дейді. Мысалы, жалақы аз болғандықтан жұмыс күші тапшы, ит аулауға қажетті көліктің тозығы жеткен. Сонымен қатар қоғамда қарама-қайшы пікір қалыптасқан. Егер ветеринарлық қызмет иесіз иттерді ауламаса, адамдар зардап шегіп, жұрттың шағымы артады. Ауласа, жануар жанашырларының қарсылығына ұшырайды екен. 1800 итке ит ұстауымыз керек болатын. Жоспарымыз бізге берілген қаржы 6,840,000 теңге болған. Бір басқа жаңағы 3,800 теңге ақша бөлінеді. Сол 3,800 теңгенің ішінде жаңағы жұмысшылардың айлығы, жаңағы жүретін бензині, жаңағы ұйықтататын дәрі-дәрмектер, иттің тамағы, арнайы киімдері, ұстайтын құралдар, бәрін соған жаңағы сол 3,800-тің ішінде.
Қарасай ауданында бір жылда уланған 2100-ден аса қаңғыбас иттің тек 12-сінің ғана иесі табылыпты. 600-ден аса бұралқыны жануар жанашырлар алып кеткен. Бірақ барлық итті асырауға олардың да мүмкіндігі жетпейді. Қалғандарын амалдың жоқтығынан заласыздандыруға тура келіпті. Ал мұндай әрекетті жануар жанашырлары құптамайды. Өйткені ветеринарлық қызметтің жұмысы жануарларға жауапкершілікпен қарау туралы заңға қайшы дейді. Ветеринарлық қызмет заң бойынша жұмыс істейтін болса, ұсталған иттердің иесі табылғанға дейін немесе 2 ай бойы бағуы тиіс. Содан кейін ғана келесі жолдарды қарастыру керек. Яғни еріктілерге немесе жануар жанашырларына тапсыруына болады. Ал адамдарға қауіпті немесе ауру иттер ғана жойылады. Қалған иттер репродуктивті қасиетінен айырылып, стерилизация жасалып, қайтадан босатылу керек. Бұл ветеринарлық қызмет мамандары иесі бар иттерге арнайы чип салып, тізімін жасауды жоспарлап отыр. Ал жануар жанашырлары ең бастысы үй тұтайтын азаматтар жауапкершілікті сезінсе екен, үй жануарын көшеге қаңғытып жібермесе екен дейді. Әйтпесе бұл мәселе жуық арада шешілмейтіні анық. Аршын Кемелжан, Әбен Нарымбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Түркістан облысының Бәйдібек ауданында 13 елді мекенге қайта газ берілді. Өткен аптадағы қатты боран салдарынан Жамбыл елді мекен маңында құбыр тесіліп, екі жерден табиғи газдың сыртқа шығып жатқаны анықталған болатын. Аудан әкімдігі мен Темірлан газ мекемесінің мамандары бірлесіп, сыртқа шығып жатқан газ құбырына жөндеу жұмыстарын жүргізді. Нәтижесінде 3 күн бойы газсыз отырған бөген Жамбыл Мыңбұлақ ауылдық округіне қарасты 13 елді мекендегі 1193 абонент көгілдір отынға қайта қосылды. Одан бөлек осы мезгілде Бәйдібек пен Созақ аудандарында 15 электр бағанасы құлап, 3,5 мыңнан астам абонент жарықсыз қалған еді. Қазір бәрі жөнделген, істен шыққан ұялы байланыс операторларының станцияларда қайта қосылды. Өскемен қаласының көшелерінде 40 жылдан аса уақыттан соң жаңа трамвайлар пайда болды. Жергілікті депоға 4 жаңа вагон келді. Коммуналдық кәсіпорынның паркін жаңартуға инвесторлар 800 миллион теңгеден астам қаржы салған. Өйткені трамвайлар әбден ескіріп тозған еді. 2018 жылы 118 миллион теңгеге сатып алынған алматылық трамвайлар 1980-1990 жылдары шығарылған. Жаңа вагондардың жүріп тұруы үшін қалада ұзындығы 4,5 шақырымдай рельс жөнделді. Өйткені шаһар тұрғындарының 30% әлі күнге дейін трамваймен жүргенді жөн санайды. Қазақстан бойынша трамвайлар қатынайтын 3 қала қалғанында. Естеріңізге сала кетейік, олар Өскемен, Павлодар және Теміртау. Қалада 40 жылдан бері трамвайлар жаңарған жоқ. Оны облыс орталығының тұрғындары ұзақ күтті. Трамвай паркінің жұмысшылары вагондарды жаңартуды көптен сұрап жүрген еді. Өскемен қаласына өте қуанышты жаңалық. 40 жылдан кейін бірінші рет жаңа трамвайлар келді. Бұл Белоруссияның Минск қаласында жасалынған жаңа трамвайлар. Қазір 4 қала келді, оның 2-ін. Қазір бірінші рет біз осы жолға шығардық. Бұл трамваймен жүретін біздің қаланың тұрғындары үшін өте зор қуанышты жаңалық деп есептейміз. Осы трамвайлар енді халыққа қызмет етеді деп үміттенеміз. Өткен ғасырда Ақмола облысында шамамен 8 мың адам саяси қуғын сүргінге ұшырады. Бұл деректер арнайы жинақта жазылған. Кітаптың ішінде бұрынғы бұйрықтар мен нұсқаулар, қаулылар мен шешімдер, шағымдар мен талаптар көрсетілген. Саяси құқығынан айрылған тұлғалардың тізімі жарияланған. Бұл жұмыстар 2 жылдық еңбектің нәтижесі. Тарихи құжаттарға қол жеткізу үшін Қазақстанның барлық өңіріне және Ресейдің мемлекеттік мұрағатына бардық, дейді авторлар. Олар кінәсіз жандардың ақталғанын қалайды. Осыдан 2 жыл бұрын президент Қасым Жомарт Тоқаевтың пәрменімен мемлекеттік және өңірлік комиссиялар құрылған болатын. Бұл жинаққа негізінен 248 құжат енген, 476 бет. Бұл құжаттар жинағын құрастыруға біздің Астана қаласы бойынша құрылған өңірлік комиссияның құрамындағы 20 адам толық қатысты. Соның ішінде 5 жұмыс тобының жетекшілері басшылық жасап, осы жылдың аяғында құжаттар жинағын баспаға өткізген болатынбыз. Болашақта зерттеушілерге, тарихшыларға бұл кітаптың белгілері өте мол деп есептеймін. Қандай тілде? Бұл негізінен 2 тілде. Осы уақытқа дейін келіп түскен ақпараттар легі осылай болды. Лайым жағымды жаңалықтардың жаршысы болайық.